Сәлем достар, бүгін біз сіздермен осындай өте керемет әдемі шығатын турецкий пахлава жасайтын боламыз. Ең әуелі каналыма подписация етуді ұмытпаңыздар. Ал енді қамырын істейтін боламыз. Қамыр үшін бізге осылай сүт және де сұйық майымыз, татымына қарай тұзымызды және де екі жұмыртқамызды салып, осыны жақсылап араластыратын боламыз. Қалауларыңызша алма уксусын қоссаңыздар да болады. Осыны араластырып болған соң, бетіне ұнын салып, жақсылап қамыр илеп аламыз. Видеода көрініп тұрғандай, осы қамырымызды жақсылап илеуіміз керек. Тамамен осылай 10-15 минуттай қолға жабыспайтын қамыр шығу керек. Осыны 1 сағатқа демалдырып қоятын боламыз. Қамырымыз демалып болды. Келесі кезекте жүгері крахмалына қамырымызды жайып алатын боламыз. Ұнға жаюдың қажеті жоқ. Жүгер крахмалына жаюымыз керек, сонда қамырымыз әдемі бір-біріне жабыспай жайылатын болады. Осылай қамырымызды бөліктерге бөліп аламыз. Менде 12 бөлік шықты. Енді осыны бастапқы кезде өте баяу жаятын боламыз. Мына оқтаудың ортасын басудың қажеті жоқ, екі жанынан басып жаятын боламыз. Дәл видеода көрсетілгенде баяу жаятын боламыз. Арасына жүгер крахмалын себуді ұмытпаймыз. Видеода көріп тұрғандай қамырым жұқалықта жайылу керек. Қамырымыздың осылай жұқа жайылуына жақын қалған кезде крахмалды сеппейміз. Себебі крахмалдың дәмі шығып кетуі мүмкін. Көріп тұрғандарыңыздай өте жұқа болып жайылды. Менің қолым көрініп тұр. Дәл осылай жұқа етіп жайып алатын боламыз. Қамырымыз дайын, келесі кезекте енді осыны ыдысымызға жинайтын боламыз. Ыдысымызға сары майымызды жақсылап жағып алып, қамырды осылай кезек-кезегінен қойып, бетіне сары майымызды жағып майлайтын боламыз. Видеода көрсетілгенде жасасаңыздар болады. Негізі формаларыңыз менікінде емес, жаңағы форманың өзінің пішіні бар болып тұрса, сол пішінге лайықты етіп қамырыңызды ең әуелі баста кесіп алғаныңыз өзіңізге ыңғайлы болады. Осылай кезек-кезегімен қамырымызды қойып шығатын боламыз. Әр қабатын майлайтын боламыз. Майлауды ұмытып кетпейміз. Көріп тұрғандарыңыздай видеода қамырым өте жұқа болып шыққан, сіздерде де дәл осылай шығу керек. Қамырдың шетіне қалған қалдықтарын тастап тастамаймыз. Дәл осылай бетіне жамап қойып шығатын боламыз. Бұл еш білмей кетеді. Қайта бір қабат болып қосылатын болады. Келесі кезекте грек жаңғағын ұнтақтап немесе блендердан өткізіп, қатты өткізудің қажеті жоқ. Дәл осылай майдалану керек. Осылай ұнтақталған күйінше қамырымыздың толық бетіне жайып шығамыз. Бұны екі қабат қып жасасаңыздар да болады. Мен негізі бір қабатын сепкенді жөн көрдім. Дәл осылай толық бетіне, бүкіл бетіне жайып шығатын боламыз. Жан жағының бәріне жету керек. Қасықтың көмегімен бетін тегістеп алатын боламыз. Оның бетіне де қамырымызды жайып, оның бетіне де сармайымызды жағып алатын боламыз. Дәл видеода көрсетілгенде жасаймыз. Сонда тура видеодағыдай дәмді, өте әдемі көрінетін пахлава шығатын болады. Өте баяу майлайтын боламыз, сонда біздің қамырымыз жыртылып кетпейді. Себілген жаңғағымыздың бетінен 3 немесе 4 қабат қамырымызды қоятын боламыз.
Мінекі біздің пахлавамыз дайын болып қалды. Пешке салмас бұрын осылай ұшақтың көмегімен кесіп алатын боламыз. Өз қалған формаларыңызда кесеңіздер болады. Мен әдемі болсын деп осынай ромбик пішінде кестім. Өте әдемі шықты. Көрінісі де піскен кезде керемет болып шығатын болады. Осылай дайын болған пахлавамыздың бетіне пешке салмас бұрын ерітілген сарымай жағатын боламыз. Ерітілген сарымайымызды толық жағып болған соң 180 градусқа 30 немесе 35 минутқа қойып алатын боламыз. Ал енді бетіне құятын сироп дайындаймыз. Ол сироп үшін суымызға қантымызды араластырып, бір лимонды кесіп салып, осылай 25 минут қайнатып аламыз. Мінекі біздің сиропымыз дайын. Піскен пахлавамыздың бетіне толығымен құйып болған соң, шамамен пахлаваны 50-55 минутқа жылы жерге қойып қоямыз. Сонда біздің сиропымыз пахлаваға толық сіңіп, өте дәмді осындай пахлавалар шығатын болады. Сіздермен болған мен Меруерт, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Әлі алда керемет видеолар шығады.